Қазіргі қоғамда ерекше баланы бір бөліп ортамыздан бір кемсітіп жатқанын көреміз. Сол адамдарға айтарым, ерекше бала бұл ортадан, қоғамнан бөлек ұстау деген сөз емес. Керісінше ерекше баланы біз құрметтеп, өз ортамызға тартуымыз керек. Енді ерекше баланың өзінің қылықтары бар шығар, есту қабілеті, жүрісі, соның барлығы бір ерекшелігі бар шығар, бірақ біздің ата заңымызда ол ерекше баланы кемсіту, ортамыздан жоқ ету деген заң жоқ. Әрбір адамның өзінің құқығы бар. Ерекше баламен қазіргі сау адамның құқықтары бірдей. Олар да біз сияқты бейбіт заманда тыныш өмір сүре алады. Егер де сол адамдардың ерекше баланы кемсітіп жатқанын көрсеңіз, оларға ескертіңіз. Қазақстан Республикасында адам құқығы деген бір адам құқығы туралы заңнамасымен оларға шара қолдану мүмкін. Сондықтан ерекше баланы көріп жатсаңыздар, керісінше ортамызға тартып, әрдайым мейіріммен қарап, оларға көмектесіп, оларға жылы көзбен қарайық, құрметті қазақ елі.